Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бүгін мен, Геймер KZ. Достар, мен сіздерге қазір жаңа видео түсіріп жатырмын. Бүгінгі видеом менің Brawl Stars туралы болады, так что лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Ал мен өз видеомды бастаймын. Достар, видеом бастамай тұрып, мен сіздерге бүгінгі нені айтып кетейін. Негізі ол белгілі, бірақ мен сонда да айтып кетейін. Бүгін мен мына тұрған Кольтты 19 рангтан 20 рангқа дейін апарамын. Достар, міне, аз қалды маған, 14 кубок қалды. Так что лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Сосын мен сіздерге көп видео шығаратын боламын. Ал мен өз видеома. Достар, міне, короче, біздің видеомыз басталды. Міне, мен тез тез мынаны сындырып тастауым керек. Ай, красавчик! Достар, мен сындырып тастадым уже. Достар, мынаны, блин, осындай кезде, интернетте қатпайтын кезде қатып кетеді менде. Главное, біреуге өлтіріп тастамаса болды ғой. Так, достар, мен қазір стопқа қоя тұрайын пока что. Достар, короче, мен мына жақтағы бір қандай еді, мынаумен достасып алдым әйтеуір. Айбай, гаджет, гаджет, гаджет! Өліп қалуыма чуть чуть қалды ғой. Е, достар, блин, достар, мынау мені өлтіріп кетті бар ғой. Менде хоть нормально, достар, бес тал алдым енді. Достар, норм, бес тал алдым. Енді мен екінші каткама кеттім. Так, екінші катка басталды. Мен мынандайларды тез тез сындырып, сындырып тастайын. Сосын мынаны тез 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 сындырдық. Мынаны алып алайық. Блин, Шелли, аясайшы, блин! Достар, короче, минус болды менде. Бес тал, үш тал минус. Мә, осындай кезде бұлар да жағаласып қалады, достар. Ал мен «Играть снова» ны бастым. Енді мен стопқа қоя тұрайын. Достар, бағанағы сол жерде түседі ғой. Так, осы жолы, достар, плюсқа кіруіміз керек. Давайте осы жолы топ бір алайық. Ема, прикиньте, екі не ғой. Айбай, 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 айбай! Леон, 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 Леон! Леонды өлтірмей ақ қояйық біз. Оппо, Леонды мен өлтірмесем де, ана ешек Кольт өлтіріп кетті. Ду рядом, душа, кайфуй. Өлтірсей, өлтір, өлтір! Айбай, айбай, айбай! Ух, өлтірдім наконец то. Қазір мен видеоны стопқа қоя тұрайын уақытша. Біз, короче, достар, столкновение қалдық ана биомет сонымен. О, достар, біз топ один алдық, біз жетіп қойдық, достар! Ура, достар, біз Кольтпен жет а, достар, Кольтпен жеттік дейін деп отыр едім. Енді кішкене қалып қалды. Мен мынадан алыппын, достар, мынадан 5600-ге жетіппін. Достар, мен келесі катканы бастаймын, а мен пока что стопқа қоямын. Міне, достар, біз тағы да видеоны бастадық. Сол баяғыда тірілген жерімізде қайтадан тірілдік қой. Е, так, мынаны алайық. Так, мынаны алып алдық, кеттік. Енді біз басқа жақтағы заттарды алайық. О, анаған бармай ақ қояйық. Эль Примо, босқадан босқа өліп қаламыз. Біз бір банка алатын сеттер болса ғой, қазір сундук болса ғой алатын. Опа, опа, қаштым. Ана Эль Примо жүр ана жақта. Енді, достар, минусқа кіріп кетпеуге тырысып жатырмын, өйткені менде плюс екі ақ, плюс екі ақ. Достар, ойлаңыздаршы, сол плюс екі нені алып алсақ, уже біз Мына Кольтпен нені алып аламыз? 20-шы рангты жеткізіп аламыз да. Ал мен пока что сопқа қоя тұрамын. Короче, бізде төрт адам қалды. Так, төрт адам қалды. Бағана мен тағы да бір адамды өлтіріп тастадым. Опа, опа, опа! О, красавасың ғой! Опа, достар, тағы да плюс банк. Ананы да алып алайық, өлмейміз. Так, достар, негізі мен қазір өле салсам болатын еді. Просто топ бір алсам, четко кетеді. Ойбой, анаумен бірге қалдым, қалдым, достар. Ема, анада гаджет бар ғой еще. Айбай, еще робот менің артымнан жүреді ғой, именно менің артымнан жүреді ғой. Мә, анаған кетші, құдай үшін, пожалуйста. Айбай, айбай, достар, мен енді топ 2 алып қалдым. Достар, жарайды, главный бізге мынау 20-шы рангқа жеттік. Достар, мен енді Кольтпен 20-шы рангқа жеттім, ура! Наконец-то! Мен бұған жету үшін не істемедім, достар? Наконец-то жетіп алдым Кольтпен 20-шы рангқа. Енді біздің видеомыз бітті осымен. Мен видеоны аяқтаймын. Міне, өздеріңіз көргендеріңіздей, мен 20-шы рангқа жеттім. Ал енді пока, пока, чао!